Саламатсыңдар ма, балалар? Бүгінгі тәрбие сағатының тақырыбы ұлы жеңіске 75 жыл. Тәрбие сағатының мақсаты студенттерді патриоттық тәрбиелеу. Ұлы Отан соғысы. Фашистік Германия 1941 жылы 22 маусымда соғыс жарияламастан тұтқиылдан КСРО-ға шабуыл жасады. Кеңес одағының Ұлы Отан соғысы басталды. Тарихта Ұлы Отан соғысындай қасіретті соғыс болған емес. Соғыста 27 миллионнан астам кеңес адамы қаза тапты. Соның ішінде 410 мыңы қазақстандықтар болатын. Қазақстандықтар Мәскеу үшін шайқаста. Фашистік Германия кеңес одағының астанасы Мәскеуді бірнеше апта ішінде басып аламыз деп жоспарлады. Бірақ Мәскеу түбіндегі шайқаста Қызыл армия ентелеп келе жатқан фашист басқыншыларын тоқтатып, өздері қарсы шабуылға шықты. Бұл жеңісте қазақстандықтардың үлесі зор болды. Қазақстандықтар Ленинград үшін шайқаста. Гитлердің басқыншылары 1941 жылдың 42-гінде Ленинградқа жетті. Қаланы толық қоршауға алды. Ленинград үшін ауыр блокада күндері басталды. 900 күн мен түн басқыншылар Ленинградта өден ауыр зеңбіректермен оқ жаудырды. Ленинградты азат етуде қазақ сарбаздары да атсалысты. 1945 жылы 2 маусымда Берлин қаласы алынды. Рейхстаг қабырғасына алғашқы болып ту тіккен біздің қазақ атамыз Рахымжан Қошқарбаев болды. Мәскеу үшін шайқаста ерлік көрсеткен қазақ батырлары 1941 жылы Алматыда генерал Панфилов 316 атқыштар дивизиясын жасайды. Осы дивизияны 28 панфиловшы батырлар Мәскеу қаласын қорғауда өшпес ерлік көрсетті. Волоколамск жолын қорғаған 28 панфиловшының 22-сі қазақстандықтар еді. Мәскеу түбіндегі шайқаста 316 атқыштар дивизиясы кеңес одағының батыры Бауыржан Момышұлы болған. Талғат Бигелдинов атамыз, авиация генерал-майоры, кеңес одағының 2 мәрте батыры, Барыс орденінің иегері, сол күннен бастап әскерлер арасында ұшқыш танк деп аталып кеткен Ильичаға басы бүтін бауыр басып, 1942 жылы майданға аттанды. Осы өзі бір көргеннен қатты ұнатқан ұшақпен көк жүзінде 500 сағат болады. 305 рет әскери шабуылға шығып, жау ұясы Берлинді алуға бірінші болып қатысады. Фашистер өздеріне аяусыз өлім оғын сепкен Талғат мінген ұшақты қара ажал деп атаған. 23 жасында кеңес одағының 2 мәрте батыры атағын иеленіп, соғыста небір көзсіз ерлік көрсеткен қыран қазақ қан майданнан аман есен оралған соң әскери әуе академиясын аяқтайды. Қазақстанның әскери әуе күштерінде түрлі басқару қызметінде болады. Қазақ халқының батыр қыздары Әлия мен Мәншүк, шығыстың қос шынары, отан қорғауда біздің батыр апаларымыз шығыс жұлдыздары Әлия Молдағұлова мен Мәншүк Мәметова ерлік көрсетіп, батырлықпен қаза тапты. Әлия Молдағұлова қаһарман қазақ қызы, кеңес одағының батыры, Санкт-Петербург пен Мәскеу қалаларында және көптеген облыстарда ондаған мектептер, көшелер Әлия Молдағұлова есімі аталады. Алматы, Шымкент, Қызылорда, Ақтөбе қалаларында және туған ауылында ескерткіш орнатылған. Мәншүк Мәметова 1922 жылы Батыс Қазақстан қазіргі Орал облысының Орда ауданында туған. Ұлы Отан соғысы басталған кезде Мәншүк медицина институтында оқып, сонымен бір мезгілде Республика халық комиссарлары советінің секретарында қызмет етіп те жүрген. 1942 жылдың тамыз айында ол өз еркімен Қызыл армия қатарына алынды да майданға аттанады. Өз бөлімінде Мәншүк таңдаулы пулеметші атанады. Аға сержант Мәншүк Мәметова Псков облысындағы Невель қаласы үшін болған кескілескен шешуші ұрыста ерлікпен қаза тапты. 1941-1945 жылдары аралығында Ұлы Отан соғысына 35 миллион адам, соның ішінде
1,5 миллион қазақстандық қатысты. Бұл республика халқының 18 бен 50 жас аралығындағы ересектердің 70% болды. Ұрыстардың алғы шебінде Қазақстаннан жіберілген 23 бірлестік, 50 шақты полктар мен батальондар шайқасты. Қазақстандықтар Мәскеу мен Ленинградты жанын қоя қорғап, Украина мен Беларусьті, Прибалтика мен Молдаваны азат етуге атсалысты, Берлин шабуылына қатысты. Ондаған мың қазақстандық ерен еңбегі мен ерліктері үшін марапатталса, 500-ден астам адам Кеңес одағының батыры атанды. 4 адам бұл атаққа 2 мәрте ие болды. 142 адам Данк орденінің толық жинағының иегері атанды. Ал енді келесі кезекті балалар, Ұлы Отан соғысы туралы видеороликке кезек берсек. Бұл жерде батыр атамыз Бауыржан Момышұлының өз дауысын естисіздер. Енді балалар, тәрбие сағатымызды қорытындылаймыз. Ел алдындағы борыштарын өтеп, еліміздің амандығын, жеріміздің тұтастығын қорғап қалған ерлерге тағзым етеміз. Олар еліміздің жарқын болашағын, жас ұрпақтың өмірін, халықтың бақыты мен қуанышын сақтап қалды. Ардагерлер ерліктері арқасында біз осы күнге жеттік. Біздің өз қалауымызбен еркін өмір сүріп, алаңсыз білім алып жатқанымыз, шаттана күлгеніміз, жайраңдап жүргеніміз бәрі де сол отан соғысы жеңісінің жемісі. Әрине, соғыс болмасын, біздер соғысқа қатысып батыр болмайық, біз бейбіт күннің батырлары болуға тырысайық. Ел үшін аянбай, еңбек етіп, білім алып, өз жеріміздің патриоттары болуға уәде берейік. Сол батыр бабаларымыз сыйлаған тыныш өмірдің тынығын лайламауға біз бәріміз уәде береміз. Осымен тәрбие сағатымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.